Армысыздар, құрметті көрермендер. Күндеріңіз жақсы өтсін. Адам бір-бірін ешқашанда қанамау керек. Мысалы, әлемде бейбітшілік болса, әлемде адамдар бір-біріне деген мейіріммен қараса, ешқашанда соғыс болмаса, әлімжеттік жасамаса, ол керемет емес пе? Қазіргі таңда көптеген себептермен ел мен елдің арасында сұрағыңыз өте орынды. Суға түсіп жатқан кезде шабыт келіп, әншілер ән жазады деп айтып жатсыз ғой, бірақ менің ойымша тек суға түскенде ғана емес, ол шығармашылық адам қоғамнан сәл алыстап, өз еркімен, өзімен өзі қалған кезде ойы сол шығармашылыққа ауытқиды, сол кезде тың дүниелер дүниеге келеді деп ойлаймын. Ол кісі керемет адам енді. Ол кісінің энергетикасы сондай бір, қасындағы адамдарды бір нұрға бөлеп жүретін сондай кісі. Ол кісінің өнері енді өз алдына бір төбе. Мен өкінішке орай ән айтып жатқандағы мағынасын поэзия жағынан түсінбеймін. Бірақ көптеген адамдар осы сол тілде сөйлеп жүрген көп адамдардың бәрі айтып жатады, ақындық қабілеті өте жоғары деп. Сонымен қоса музыкалық талғамы өте жоғары, ән орындаушылық шеберлігі де өте жоғары. Бірақ бұдан бұрын ең бастысы ол кісінің танымалдығына мен баға бермей қояйын. Оны қазір осында 2 миллиард халықтың бәрі біледі, ол кісіні бәрі сүйсініп тыңдайды. Сол себептен осынау үлкен деңгейде жүріп, қарапайым қалпында адами құндылықтардан арылмағандығы үшін өте құрметтеймін ол кісіні. Менің қасымдағы күзетшілерге бір ауыз кешірім сұрап қойғым келеді. Бірақ енді ол менің жанымның қалауы, сол кездегі менің эмоциям солай болған шығар бәлкім. Мысалы, барлық концерт барысында, концерт бойы көрермендер маған ынталанып, маған жақындағысы келіп жатады. Мен көрермендерге жақындағым келіп жатады. Содан кейін көрермендерге де жақсы болсын, маған да жақсы болсын деп барып арасына түсіп, қол алысып дегендей, құшақтасып дегендей тығыз қарым-қатынаста болып қайтамын. Ханконг. Енді Азия бойынша 14-ші орында. Енді білмеймін, енді ол Азияда қаншама адам бар? 3 миллиардтай адам бар. Одан да көп болмаса мен қателеспесем, бүкіл Еуропаның санынан бірнеше есе көп. Енді қаншама адам бар, оның әрқайсысын қарап шыққан жоқпыз, ешқайсымызда. Ол көрермендердің, мен жанкүйерлерінің ынтасымен алынған орын деп білем. Сол себептен барлық мадақ маған емес, менің қымбатты жанкүйерлеріме. Не істегенде енді білмеймін, енді күнделікті тұрмысындағы уақытымның 100%-ын, 90%-ында әрине тыңдармандарымның қалай да көңілінен шығуға болады деп ізденіс үстінде, ой үстінде жүрем. Тыңдармандарымды қатты жақсы көрем. Сол кісілердің ерен еңбегінің арқасында қазіргі таңда киелі сахнаның төрінен көрініп келе жатырмыз.
Ой, ешкім ұя алмайды оның. Жасым 30-ға кетті, ол қай жеріне аласың? Өте керемет әсерде. Ой, олар шығады. Білмеймін, сахнада тұрған кезде ешнәрсе ойламаймын. Түрім қалай болып тұр, киімім дұрыс болып тұр ма, шашым дұрыс болып тұр ма, ондай нәрселерді ойламаймын. Күнделікті тұрмыста ойлаймын. Оны мен әдейі істей алмаймын оны. Қандай қыз ұнатам? Білмеймін, осы сұрақ бәріне қызық ау деймін. Негізінде әркімдікі өзіне, ай көрінер көзіне дейді. Сол себептен мен өзімнің жеке басыма ғана тән талғамым бар. Мысалы, мен үшін ең бастысы тәрбиелі болғандығы, көрегенді, биязын мінезімен, нәзіктігімен көзге түсетін болса. Мысалы, қыз балдар ең алдымен менің көңілімнен шыққаннан гөрі болашақтағы жарым, мысалы, мен ата-анамның көңілінен шығу керек. Ата-анамды менен гөрі көбірек жақсы көрсе, нұрысынан дұры. Ал сырт келбет жағынан ол да өте маңызды нәрсе, әрине. Оны қазір маңызды емес, ол жақсы адам болса болды десем, ол әрине өтірік болады ол. Жергілікті әдемі сұлу қыздарды көрдік. Қаншама әдемі қыздар толып жүр. For example, мен сені жақсы көремін. Means I love you. О, I need man. Оны негізі көбісі біле бермейтін еді. Әр кезде әрқалай. Үлкен рахмет, өзіңіздерді күтіп жүріңіздер. Мен денсаулығым шүкіршілік екен, тіпті бәрі жақсы. Әрине, аз-маз шаршаймыз, тынығып аламыз, жұмыс жасаймыз, шаршаймыз, тынығып аламыз деген секілді. Мен шүкіршілік етем, мен жақсымын, өздеріңізді күтіп жүріңіздер. Рахмет үлкен. 迪玛希即兴作画，请迪玛希即兴画出自己眼中的粉丝和粉丝眼中的自己。Тыңдармандарымды мен былай салдым. Менің көз алдымда менің тыңдармандарым әрқайсысы менің махаббатым. Сол себептен жүректі салдым. Ал енді олардың көзқарасы бойынша мен қалай көрінемін, қазір көрсем мен. Ол былай болады, ол негізі.
Reply oldu. Былай да, өйткені ана күрделі әндерді айтып жатам ғой мысалы. Сол кезде кульминация жақындаған кезде шарықтау шегінде кәдімгі барлық дауыспен сөйтіп жатқан кезде аузым бит башлады да. Арт жағында кеңірдегі Том and Jerry дейтін мультикті біледі ғой, иә? Сол кезде бит тұрады ғой артында. 迪玛希中文哼歌挑战，节目组提前准备了4首中文歌曲，请迪玛希将所听到的音乐哼唱出来，记者猜对歌名即可。小雨回着我，可发，那个我不像话，不像话，哒哒哒哩哒嘞。 哒哒哒，我知道你唱的什么，但我不知道歌名。说散就散。每个分好可怕，那个我不像话，一直奋不顾身，实在太累，说不上爱别说不到，有一点心寒。 Very good singer. Yes. 今天所有环节就在这里结束了，然后谢谢迪玛。谢谢，谢谢。走进宋后视频，抱着吧爱豆。大家好，我是迪玛希。登录新浪微博参与抱走吧爱豆话题讨论，也请登录搜狐视频观看更多节目内容。